Өзгеде ақпарат. Мереке қарсаңында гүлдің қымбаттайтыны белгілі. Себебі олардың дені шетелден әкелінеді. Бірақ орайын тапқандар қазір отандық гүл өсіру бизнесін қолға алған. Қарағандылық кәсіпкер осылайша нарықтағы бағаны тұрақтандыруды көздеп отыр, өзіне де пайда. Солардың бірімен біздің әріптесіміз жүздесті. Мереке алдындағы қарбалас, гүл шоқтарының бағасы да әртүрлі. Әркім қалтасына қарай көрсетеді. Бұл Ақбердиевтер жанұясының отбасылық кәсібі. Жылыжайда 8 наурызға арнайы қызғалдақтардың түр-түрін өсіреді екен. Көтерме бағасы 300-400 теңге шамасында болса, дүкендерде әр данасы 600 теңгеден сатылатынын айтады. Алдағы уақытта бұл бизнесті одан әрмен кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Өз тауарымызбен ішкі нарықты жаулап алғымыз келеді. Сонда бағасы да арзан болар еді. Алып сатарлар бағаны өсіріп жіберетін болмаса, жалпы гүлдің бағасы сондай қымбат емес дер едім. Ал мына бір дүкендер желісінің қожайындары гүлді Голландиядан алдырады. Аса ірі көлемде әкелгендіктен алып сатарлардың қызметіне жүгінбейді. Сонда да қазіргі сұранысқа сай голландықтар да бағаны қымбаттатып жіберген көрінеді. Оның үстіне логистиканың құны да күрт қымбаттаған. Теңгенің еуроға шаққандағы құнсыздануы тағы бар. Экономикалық тұрғыда көп ештеңе өзгермегені түсінікті. Бәрі теңгенің долларға шаққандағы бағамына байланысты. Осыған қарамастан бағаны шамадан тыс қымбаттатпауға тырысамыз. Біздің дүкендер желісі көп болғандықтан баға да тұрақты. Бірақ шағын дүкендер бізден алып, өз бағасын қосып сатады. Бағаны тым өсіріп жіберетіндер де солар. Ер азаматтар болса, жылына бір келетін мерекеде бағаны күрт қымбаттатып жіберетіндерге дайын сияқты. Бірақ гүлді басқа да сыйлықтармен алмастырғандар да бар екен. Бір 100 теңгеге солай қымбаттаған, плюс минус солай. Қатты өспеген. Ну, дорожает постепенно. То раньше тюльпаны по 400 было, а сейчас 700, может, 1000 будет уже в этом году, неизвестно. Гүлді екі ақ рет сыйлаймын, екі ақ рет сыйладым мен өзі. Біреуін әйеліме, біреуін анашыма, болды. Басқа уақыт гүл сыйлағаным жоқ. Сұраныс артқан жерде бағаның да өсетіні заңдылық. Негізі көктемнің символы қызғалдақ болғанымен қазір раушан гүлдердің бағасы көзілестірмес жылдамдықпен өсіпті. Қазір орташа санаттағы раушан гүлдердің әр данасы 1500 теңгеден асып жолады. Ал нақты 8 наурыз күні флористердің бір байып қалатыны жасырын емес. Сондықтан нақты бағаның қандай боларын ешкім дөп басып айта алмайды. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.